Өзге де жаңалықтар. Бүгіннен бастап еліміздегі ұялы байланыс қызметінің бағасы 15%-ға арзандады. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында еліміздің көлік және коммуникация министрі Асқар Жұмағалиев мәлімдеді. Естеріңізде болса, елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Экспо 2017 көрмесін өткізуге әзірлік жөніндегі кеңесте министрге отандық ұялы байланыс желісіне тәртіп орнатуды тапсырған болатын. Президенттің сол тапсырмасына орай елдегі ұялы байланыс операторлары бір шешімге келіп, тарифті 15%-ға төмендетуге уағдаласты. Яғни халық бір оператордан өзге бір операторға қоңырау шалғанда бұрынғыдай минутына 15 теңге емес 13 теңге төлейтін болады. Компания басшылары 2015 жылға қарай ұялы байланыс қызметінің бағасын 40%-ға арзандатамыз деп отыр. Ол кезде кез келген операторға қоңырау шалу минутына 9 теңге болады. Сондай ақ алдағы уақытта министрлік МРП жүйесін енгізуді көздеп отыр. Жүйе тұрғындарға ұялы телефонның нөмірін өзгертпей ақ кез келген байланыс операторының тиімді тарифімен қызметіне ауысуға мүмкіндік береді. Қазақстан следующего года. Мемлекет басшысының тапсырмасына орай келесі жылы үкімет инфрақұрылымды дамытуға бағытталған арнайы бағдарлама қабылдайды. Осы бағдарлама аясында елдегі ұялы байланыс желісін жетілдіруге де баса мән берілетін болады. Өйткені бәсекеге қабілетті елдердің барлығында бұл қызмет сапалы, әрі бағасы халықтың қалтасы көтеретіндей тиімді болуы шарт. Бізде осы бағытта біраз жұмыс жасауымыз қажет. Бүгін тарифті 15%-ға төмендетіп, қазақстандықтарға жаңа жылға жақсы сыйлық жасап отырсыздар. Ол үшін алғысымызды білдіреміз. Бірақ мұнымен тоқтап қалмай, әрі қарайда баға саясатын жақсартып, бәсекелестікті дамытуға күш салуларыңыз қажет.